қоқыс орны жойылады құрылыс жұмыстарына рұқсат бар сәулет және қала құрылысы бөлімінде мұқанов көшесіндегі рұқсат етілмеген қоқыс үйіндісі мен басталған құрылыс туралы сюжетке жоап қатты толығырақ келесіде обращение жителей тұрғындардың өтініштері қаралды тәттімбет пен мұқанов қиылысында бізде заңды құрылыс салынуда жоба бойынша даму схемасы бойынша бізде қарастырылған бірінші үй салынды қазір екіншісі салынуда содан кейін үшіншісі кезекте тұр яғни ол үшке бөлінген қазір құрылыс шарасы жүріп жатыр күнгей шағын ауданы мен тәттімбет және мұқанов көшелерінің арасындағы бір кездері қол тимеген жазық далада қоқыс үйіндісінің пайда болғанына үш жыл болды алдымен олар мұнда топырақты содан кейін салмақты құрылыс қалдықтарын және әртүрлі мөлшердегі қоқыстарды төге бастаған бұл тұрғындардың үлкен алаңдаушылығын туғызбай қоймады қазір сол жерде құрылыс жүріп жатыр әкімдікте түсіндіргендей бұл заңды құрылыс тұрғындарды алаңдатып отырған бұл жақын жерде құрылыс материалдарын сақтау мәселесі сондай ақ қоқыстың көп жиналуы біз бұл мәселені талқыладық құрылыс салушымен сөйлестік кеше мен оларды шақырдым олар полигон мен олардың учаскесі арасында уақытша сақтайтынын айтты бұл ол жерде құрылыс болады дегенді білдірмейді олардың құжаттары бар олар оны уақытша сақтайды материалдар әкелініп нысан қоршалады оларды да осы полигон мәселесі алаңдатып отыр ол өзі де әкімдікке жүгінді бұл қоқыспен не істеу керектігін сұрады мен оған көмектесіп топырақ пенқ қоқы қоқысты шығару үшін кейбір көлік құралдарын бере аламын қазір құрылысшылар бұл шағын аудан тұрғындарына бірнеше жылдан бері қолайсыздық туғызып келе жатқан стратегиялық маңызды міндетпен айналысуда бұл су тасқыны кезеңіндегі су басу мәселесі осы мақсатта судың бағытын бұру үшін жер асты арнасы салынуда сонымен қатар олар қоқыс жиналған полигонмен айналыса бастады бірінші үй пайдалануға беріледі тиісінше тұрғындар үшін бұл көрініс жағымсыз сұрақ бұрыннан назарда бұл қаланың және сол ауданның бас ауыртарлық мәселесі әкім бірқатар тапсырма берді қаланың осы бөлігінде үлкен даму жүріп жатыр бізде мұнда үлкен жобалар бар сол себепті қоқыс орны ешкімді қызықтырмайды арман қазбекұлы серік тоғаев наталья заяц бесінші арна